Сарағаш ауданында тұрғындардың бірі жасырын есірткі өсіріп, оны таратып жүргені белгілі болды. Сарағаш аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері оны көшеден ұстап, киімінің қалтасынан темекі қорабын тапқан. Ол есірткіні осылай тасымалдамақ болған көрінеді. Сараптаманың қорытындысы бойынша табылған есірткі кептірілген марихуана болып шықты. Бұдан бөлек полиция қызметкерлері түн ортасында бір топ жас жігіттердің оғаш қылықтарынан күдіктеніп, тінту барысында тағы да кептірілген марихуананы табады. Қазіргі таңда аталған күдіктілер Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296-бабы бойынша қамауда отыр.